Кореядағы студенттерге қандай жұмыс жасауға болады? Кореяда оқитын шетелдік студенттер аптасына 20 сағат жұмыс істей алады. Ағылшын тілін жақсы білсе, балабақша, мектепке дейінгі дайындық сыныптарға ағылшын тілін үйретуге орналаса алады. Сағатына 9 мың 13 мың теңге аралығында төлейді. Егер кәрісше жақсы сөйлесеңіз, тәулік бойы жасайтын дүкендерге жұмысқа орналассаңыз болады. Сағатына 5 мың теңгедей төлейді. Зауыт, фабрикаларда да ақы шамамен осындай көлемде. Ары қарай қызмет көрсететін жұмыстар бар, яғни кофейняда бариста, асханаларда официант және тазалаушы жұмыстары. Мұндай жұмыстарға ақы сіздің тәжірибе мен тіл білуіңізге тікелей байланысты. Шамамен сағатына 5 мың 7 мың теңге арасында төлейді. Ал грантта оқитын студенттерге ереже сәл басқаша. Біз тек университет ішінде ғана жұмыс істей аламыз. Әдетте ол шетелдіктерге қызмет көрсететін офис немесе кітапханада. Бұл жұмыс түріне минималды 4 мың теңгеден бастап сағатына төлейді. Егер сіз магистратура немесе докторантурада оқысаңыз, профессордың көмекшісі, яғни teacher assistant, қысқаша TA деп атайды, осындай жұмыс жасай аласыз. Бірақ бұл жұмысты профессор өзінің көзіне түскен қабілетті деген студентке ғана ұсынады. Сағатына 8 мың 10 мың теңге арасында төлейді.